Сүйікті де, сүйікімді оқушылары, қалжадағаныңыз қалай, аман есенсіздер ма? Чатқа жазамыз. Досым естіліп тұр ма, барлығы жақсы ма? Чат бізде ашық. Саламатсыз Гаухар, екінші рет. Жақсы, жақсы, рахмет, аман есенмін. Құдайға шүкір. Жүрек қағысым бір қалыпты. Қысым жоқ, қан қысымы нормальны барлығы. Сонымен не істейміз? Бүгін мұнан ені талдайтын боламыз. Так, әліш, бүгін қаншасы? 5 февраль 2022 жыл. Әлішер Агай. Какая группа по математике? Нөлінші группа. Так, бірденнен қиын сұрақтан басталған деген. Даусын естіліп тұрған болса, давайте бастаймыз сразу. Радиустары 13 сантиметр және 15 сантиметрге тең. Екі шеңбер А және Б нүкте арқылы қиылысқан. Егер АБ тең 24 сантиметр болса, онда шеңберлердің центрлерінің арақашықтарын табыңыз дейді. Так, шеңбер. Біреуінің радиусы 13. Біреуінің радиусы 15. Вот. А және Б нүктелерінде қиылысқан дейді. А нүктесі. Б нүктесі. Есіп тұрай даусын. Так. Егер АБ 24 болса, мына аралық дейді, так, оны түзумен сасалайын. Мына аралық бізде 24 болса, онда шеңберлердің центрлерінің арақашықтығын табыңыз дейді. Центр. Мынадан мына жерге дейін ғой, я, сонда. Осын тап деп тұр ғой бізге. Так. Мынау бізді R. Мынау R. R1. Мынау бізді R2. Так, мынау 24 болса, онда мына жер бізде 12, 12-ден бөлінеді, дұрыс па? Мына жерге дейінгі болған аралықты табуға болады. R1-іміз бізде 13. 13, 12, Пифагор теоремесімен мынаны табуға болады. Ол 13-тің квадратынан 12-нің квадратын алып тастап, түбір астынан шығару керек. 169, 144, түбір асты 25. Не шығады? 5 шығады. Ол не? Ол мына жерге дейін болған аралық 5. Наоборот, мына жағы 15, 12. 15-тің квадраты 225. 12-нікі 144. Азайтсақ 81. Түбір асы 81-ден не шығады? 9 шығады. Демек, мына жағы 9. Бізге не дейді? Онда шеңберлердің центрлерінің арақашықтығын табыңыз дейді. Центрлерінің арақашықтығы 9-ға 5 қосамын. Қанша болады? 14 болады. Сонда жауап бізде нені белгілейміз? 14-ті белгілейміз. Түсінікті болса, плюс 1 деп жазамыз. Түсініксіз болса, сұрақты қояйық. 4 депті, қате. Онда 2 жауап болған дейді. 2 жауап болған еді ма? Так, түсінікті, 2 жауап болады, я. Өйткені, я, дияр, айта беріңіз. Бізде қанша оқушы? 26-ды, 5900 дейді. Центрлерінің арақашықтығы. Радиустар тап деген бі, әлде центрлерінің арақашықтығын тап деген бі? Так. Түсінікті. Бұл бір жағдай. Екінші жағдайды қарайық. Екінші жағдай.
Былай болса ше. Былай болса. Ол кезде А және Б. Мына жерде болады. Центр, мынаның центрі мына жерде, мынаның центрі мына жерде. Дұрыс па? Вот. Мына жағы керек емес, не үшін жаздым, мынау керек емес бізге. А мен бұл бізде 24 болса, онда мына жер 12 болады деген сөз. Бұл 12 болса, мынау бізде 15. 15-тен 12 мына гипотенузаны табуға болады. А, катет табуға болады. Катет бізде қанша шығады? 9 шығады. Мынау бізде 12. Мына жағы бізде қанша болады? 13. 12-13 мына жер не шығады? 5 шығады. По-любому қазір не болайын деп тұр ғой. Или тағы да кіргізем ба ішке қарай. Мен түсініп тұрмын, біреуі қосылады да біреуінде. 9 қосу 5. Я, түсіндім. Түсіндім. Жар. Ну, біреу 14 болады. Ол дұрыс. Екіншісі 9-да 9 азайту 5 болады. 4. Ол егер де үш бұрыш, мысалға, біреу мынандай орналасса, біреуінде үш бұрыш деп ой, шеңбер екеу бұлай орналасса, и арқылы қиылысқан. И бұлай орналасса, мысалға, үш, екіншісі бұлайынан орналасса. Түсініп тұрсыз ма? Мынау үлкенде орналасса. Мына жерге дейін 9. Мына жерден так. Мына жерге дейін 5 болады. А жоқ, мына жерден ортадан мына жаққа дейін 5 болады. 9-дан 5-ті не істейміз? Азайтамыз ба? Так. 13. Азайтуымыз керек қой негізі. Ол екі рет, екі жағдайда қиылысады ғой олар. Мысалға, біреуі бір-бірінің бұлай қиылысуы да мүмкін. И ол қиылысқан жағдайда қалай қиылыстырамыз? Бұлай қиылысса. Мына жер бізде қазір. Мына жер бізде 24 ортадан бөлінеді. И мынаның центрінен мына жерге дейін 15. Мынаның центрінен мына жерге дейін. Міне. Мынау 9. Мына жер бізде 5. Нен тап деген центрлерінің арақашықтығы. Мына жерден мына жерге дейін арақашықтық деп тұр. Демек 9-дан, науқшы 9-дан 5-ті азайтамын. Короче, сіздер түсіндіңіздер деп ойлаймын. Мен сызбаны дұрыс келтіре алмай жатырмын. Негізінде осылай болады. Біреуі бір көрініс бұлай болған жағдайда екеуі, екі центрлер просто қосылады. Екіншісі бір-бірінің ішінде орналасып қалса, мысалға жаңадай. Мынадай болып қалса, ол кезде азайтылады. Сондан 9-дан 5-ті азайтып 4-ті белгілейміз. Сонда 14 пен 4 болады жағдай. А, несі? Есеп. Так, жақсы, келесі есепке өтеміз. Келесі есеп. Радиусы 5 болатын шарға табанының радиусы 3-ке тең цилиндр іштей сызылған. Шардың цилиндрден тыс жатқан бөлігінің көлемін табыңыз дейді. Так, шар. Радиус 5. Шарға табанының радиусы 3-ке тең цилиндр іште сызылған. Так, табанының радиусы 3-ке тең цилиндр. Егер мынау 5 болса,
примерно мына жерде орналасса де үш. Вот. Цилиндр дегеніміз мынау кәдімгі банка сияқты бочкалар болады ғой, сол цилиндр. Цилиндр деген сол, міне. Вот цилиндр бізде. Сол цилиндрде істей сызылған дейді, оның радиусы 3 дейді. Енді шардың цилиндрден тыс жатқан бөлігінің көлемін табыңыз дейді. Ол үшін біз шардың көлемін табу керек. Ол 4 бөлінген 3 πr куб формуласы. Пидің оның жазып, тек қана пи болып есептеп кете береміз. 4 көбейту r дегеніміз 5, 5-тің кубы 125 бөлінген 3 пи. Бұл шардың кубы. Ал енді цилиндрдің кубын табу үшін табан радиусын, табанның ауданын биіктігіне көбейтеміз. Табанның ауданы πr квадрат, яғни пи көбейту формуласын жазып қоя салайын, чтобы сіздерге дәптерге жазып алуға. Пи квадрат көбейту h. Пи көбейту r дегеніміз цилиндрдің табанының радиусы 3, оның квадраты 9. H дегеніміз ол мына жерден мына жерге дейінгі болған аралық. Немесе оны қалай табуға болады? Мынаны 2-ге көбейтсек те болады деген сөз. Егер мынау 5 болса, мына жер 3 болса, мына жерден мына жерге дейін 5 болады. Кен радиус қой. 5, 3 болса, мынау кәдімгі катет, гипотенуза, мынау бір катеті, екінші катетін табу үшін 5-тің квадраты 25, азайту 9, түбір астында 16, 4 дейміз. Сонда мына жер аралық 4, значит, биіктігі 8 деген сөз. Сонда 72 пи. Енді 4 көбейту 125 бізде не істеген? Не алмаған, просто есептеп кете берген ғой. 4-ті 125-ге көбейтсек 500. 500 пи бөлінген 3, азайтамыз 72 пиді. Так, 72-ні 210, 216 пи деп алсақ болады. 72 пиді бөлімін 3-ке келтірдім, 216 пи бөлінген 3 дедім, да? Чтобы өзіме оңай болу үшін. Иван азайтатын болсам, 284 пи бөлінген 3 болады. Мыналарды қосып көрсем 14, 14 3-ке бөлінбейді, сондықтан да мынау қысқармайды. 284 пи бөлінген 3 бізде с нұсқасында тұр. С. Түсінікті болса, чатқа плюс 2 деп жазамыз. Естедік шардың көлемінен цилиндрдің көлемін алып тастадық. Оның несін формуланы жазып қойдым. Шардың формуласы міне тұр. Мынау шардың формуласы көлемінің, мынау цилиндрдің көлемінің формуласы. Жатқа білуіміз қажет, бізге керек нәрселер. Жақсы, өшіремін, келесі есепке өтеміз. Так, берілген график бойынша y тең k бөлінген x. К0-ге тең емес. Функциясының графигін түрлендіргеннен кейін пайда болған функцияның формуласын тап дейді. Мына қатардан тап дейді. Так, енді К бөлінген X бізде гипербола болады. Өйткені X үзіліссіз нүктесі болу керек. Міндетті түрде гиперболады. X-қа 0 беруге болмайды. Сопты да байқаған болсаңыздар, X-қа 0 бергендегі нүкте, бұл негізінде мынаның өзі мынандай болады. X-ті мүлдем қимайды. Но байқасақ, X-ті бізде минус 3 нүктесінде қиып тұр. Демек, X-ка минус 3 берген кезде не болған? Y-ге 0 болған. Сонда санын тауып көрек, ол бізде A нұсқасында ғана тұр. X-тің орнына минус 3-ті берсек, 3 бөлінген минус 3 бізде минус 1-ді береді, минус 1-ге 1-ді қоссақ 0 болады. Немесе, мына жерде 3-ті 2 деген нүктеден функциямыз несі кесіп өткені, 3-ті 2 деген нүктен, яғни X-тің орнына 3 берсек, Y-іміз 2 болу керек. Апарып орнына қоям. Мыналар барлығына қойып шығамын негізі. Бізде ыңғайлы көрініс ол ада тұр. Сондан да 3-ті апарып қоя салайын. 3-ті 3-ке бөлсем 1, 1-ге 1-ді қоссам 2 шығып тұр. Короче, мына жерде графиктен өзімізге ыңғайлы, мысалға 1 бергенде 4 болған. 1-ді бересіз, 3 бөлінген 1, 3, 3-ке 1-ді қоссақ 4 болады. Солай. Бұл сызбадан табу несі. Енді басқа вариант та жоқ негізі, сызбаға қарап табамыз. И сол нәрсені түсінуіміз қажет. Графикта істейді қиылысу нәтижелері осы берілген елдерге тең болуы қажет. Жақсы. Сөйтіп болса, чатқа плюс 3 деп жазамыз. Плюс 3. Сөйтіпсіз болса, сұрақтарымызды қоямыз. Бізді тамашалап жатқан 25 оқушы.
қатып қалдыңыз дейді. Плюс үш. Чатқа плюс үш дейміз. Сақтала ма дейді, е? Сақталады. Сонымен жауап А болды. Аны белгілеп кетейін. Келесі есеп. Центрі А нүктесі болатын шеңбердің бада хордасының ұзындығын табыңыз дейді. Центр А нүктесі болатын бады хордасының ұзындығын. Түсінікті. Бұны табу үшін аның жартысын табуым керек. Мынау 8 болса, мына жерде, мына жерге дейін тоже 8 болады. Дұрыс па? Мына жер 8. Мына теңді 2-ге бөлген, демек мына аралық бізде 4 деген сөз. Мына сызық теңде деген сөз. Мысалға 3 бұрыш тең бүйірлі десе, 2 сетін деп сіз қоятын едік қой, осы 2 қабырғасы бір-біріне тең деген сияқты. Ал мына жерде не істеп жатырмыз? Мына екеуі бір-біріне тең деп тұрмыз. Демек А ол бізде 4. Нешін екендің көрсеттім. Мына жерде мына жерген тоже 8. Өйткені радиус өзгерсіз. Енді 4 болса, бірінші мына аралықты тауып аламыз. Осы Пифагор теоремасымен. Пифагор атамыз бізге күшті бір теореманы қалдырып кеткен. 8-дің квадраты 64, 4-дің квадраты 16. 64-ден 16-ны зыттатын болсам 48. Ол мынау жер. И дальше мына жағы тоже 48 болады түбір астында. Демек 2 түбір астында 48. Бұл енді 4 көбейту. Так. Түбір асты 48, түбір асты 48 қанша болды? 2 түбір асты 48 болды. Екеуін қостым. 2 түбір асты 48 болды. Яғни ол 48-дің өзі 16 көбейту 3 дегені. 16-тан не шығады? 4 шығады. 4-ті 2-ге көбейтсем, 8 түбір астында 3. Демек бұды қатып қалып едіңіз, қайтадан қайталап жіберіңізші. Жоқ, қатқан жоқ едім, бірақ сіз өзіңіз бір кіріп шыққан сияқтысыз, е? Сосын қатып қалып деп өтіріктен айта салдыңыз ау, деймін. 8 түбір астында 3 болды. Ағай, ана 4 қайдан шықты деді. Басынан бір түсіндірем, хорошо. Түсінгендер болса, былай істейікші, плюс 4 деп жазайық. Түсінгендер плюс 4 деп жазамыз, жылдамырақ. Жақсы-жақсы қайттан түсіндірем. Мұқият қараңыздар. Геометриялық есептерден біразыңыз енді қиналып жатырсыздар, білем. Мынау А-дан Б-ға дейін радиус екендігін біліп тұрсыздар, иә? Радиус бірдей қашықтықта мистит орналасады былай. 8. Мына жерде мына жерге 8. Демек мына жерден мынау А-дан С-ға дейін де 8 дегені, иә? Дұрыс қой. Енді мынау теңде 2-ге бөлініп тұр. Значит, А-дан О-ға дейін қанша? 4. Мына біз тік бұрышты 3 бұрыш. Тік бұрышты 3 бұрыш деп алсақ, мынаның катетті А десек, А-ны табу үшін не істейтін едік? 8-дің квадратынан 4-дің квадратын азайтамын. Түбір астында 48 шықты. Бұдан О-ға дейін түбір асты 48 екен. Дәл осылай бұлай қарайды. Мына жақта түбір асты 48 пайда болады. Яғни 2 түбір астында 48. 48-ді 16 көбейту 3 деп алуыма болады. 16-тан не шығады? 4 шығады. 4 2 көбейтіледі 8 түбір астында 3. Сыны белгілеймін. Плюс 4. Чатқа жазамыз. Түсінікті болса. Түсініксіз болса сұрақтарымызды қояйық, иә. Жақсы жалғастырайық. Егер А қосу Б қосу С тең 12, 2 А, 2 Б, 3 С тең 31 болса, С квадрат мәні табыңыз. Енді бұл банальный есеп болып кетті. Қанша рет келді ғой. Так, демек, А қосу Б қосу С тең 12 болса, мынаны общий 2-ге көбейтіп жіберем. Сонда 2 А қосу Б қосу С не болады? 24 болады. Екі жағынды бірде санға көбейтуге болады. Не үшін көбейті жатырмын? Өйткені мына жақтан 2А, 2Б және 2С-ны пайда қылу үшін.
Жақшан ашсам, 2а қосу 2б қосу 2с тең 24 болады. Мына 3с-ны, мына тұрған жерінде 2с плюс с деп алсам, 3с-ның өзін. Іштен өзгермейді ғой, 2с плюс с, ол бәрібір 3с. И мына 2а, 2б, 2с деген мына бөлігін 24-ке тең екендігін білсем, демек 24 қосу с тең бізде 31 болады. Бұл жерден с-ны табамыз, 24-ке қаншаны қосқанда 31 болады. Енді біздің эссер кезінде 7 еді. Сіздерде де 7 болады деп ойлаймын. С тең 7. Сонымен 7-нің квадратын тап деп тұр, 49 болады. Түсінікті болса, плюс 5. Түсініксіз болса, сұрақтарымызды қоямыз. Түсінбей қалдым дейді. Жақсы, қаз қайттан түсіндім. Аман есенсіздер ма? Жағдайларыңыз жақсы ма? Бір сусын болса, бір ішетін бірдеңе болса. Жақсы бір шай болса. Иә. Басынан тағы да бір түсіндірейін. Так, а плюс б плюс с тең 12, 2а, 2б плюс 3с деп тұр да. Енді осы жерде мынау 2а, 2б, 2с ету үшін, мынау общий 2-ке көбейтердім да. Қараңыздар. Екі жағында 2-ке көбейтердім. Сонда 2а қосу 2б қосу 2с не болды? 24 болды, иә? Сонда мына жақтан 3с-ны так, 2а, 2б, и 3с-ны 2с плюс с тең 31. Шынарсен істеп атқан жоқпын. Просто так 2-ке көбейттім. Мына жағын, 2 жағын. И енді байқасақ, мынан 2-ке көбейту арқылы 24 деп алсам, мына нәрсені 24 деп алуға болады деген сөз. Дұрыс па? Мынадан келіп шығып, мына нәрсені біз 24 деп алуымызға болады дедім. Демек 24 қосу с тең 31. Саны табу үшін 31 азайту 24. С тең 7. С квадрат дейміз, 7-нің квадраты ол 49. Түсінікті болды ма енді? Дильназ деген қыз түсінбедің деп жазған еді жаңылды. Енді түсінікті болды деп ойлам. Егер бұдан да бұған түсінбесеңіз, онда басқа вариант жоқ. Хорошо. А болды жауап бізде сонда. Так. Келесі есеп. Так, сұмдық есеп сияқты көріне береді, бірақ ондай емес. Мына екі жағынан түбір асты 3 минус түбір асты 2. Мына біреуі примерно 1/71. Мынау 1/41. Примерно деп атырмын. Бір-біріне азайтсам не шығады? 0/10 шығады. Короче, 0 мен 1-дің арасындағы сан шығады, дұрыс па? Соны біліп алдық. Сол нәрсе бізге керегі сол болып тұр. 0 мен 1-дің арасындағы сан шығады. Сондықтан да мен мыналардың өзін сразу тастап жіберіп, бітіп кетуге болады ғой деген негіз болады. Бірақ нөлден кіші болса, мына жердегі мән, нөлмен бірден кіші болса, онда теңсіздік белгісі ауысатын еді. Оны өткенде бір сабақта айтқан едім. Нөлмен бірдің арасында болса, мына жердегі сан нөлмен бірдің арасында болса, қатып жатқан жоқ, нормальный балнұр. Сізде ғана қатып жатқан сияқты. Қатып жатырмын ба? Жоқ, нормально. Сондықтан да мына теңсіздік белгісі ауысады. Мына тастап жібердім, бірақ ауыстырдым. Ауыстыру себебі не болғанын білесіздер. Ауыстыру себебі түбір асты 3-тен түбір асты 2-ні азайтқан кезде не болады? Бірден кіші сан шығатынына уверенне болдық. Бірден кіші болғандығы үшін біз не істедік? Қысқартып тастадық. Ал 25-тің өзінде 5-тен 1-дің минус 2 дәрежесі деп алуға болады. 5-тен 1-дің минус 2 дәрежесі 5 жоғары көтеріледі. 5-тің квадраты болып, 25 қайттан шығады деген сөз. Тағы да 5-тен 1-ді тастап жіберуге болады. И 5-тен 1 дегеніміз тоже 1-ден кішкентай, сондықтан да мына теңсіздік белгісі тағы да өзгереді. Сонда x үлкен минус 2. Сонда жауабы минус 2-ден үлкен, бірақ 8-ден кіші. Демек минус 2-ден 8-ге дейін болған аралық. Минус 2-ден 8-ге дейін болған аралық. Ол бізде қай жерде тұр? Е нұсқасында тұр, минус 2-ден 8-ге дейін болған аралық. Түсінікті болса, плюс қанша дейміз? 5 дейміз бе? 6 дейміз бе? Шатасыта кеттім ғой. Плюс 6 дейміз. Түсініксіз болса сұрағымызды қоямыз. Чатқа жазамыз. Мына жер не то, или мынаны түсінбедім, или в общем түсінбедім деген сияқты. Енді барынша түсіндірдім деп ойлаймын.
тастап жібердік, көріп тұрсыздар, тастап жібердік. И дәрежені мысалға 25-ті қалай 5-тен 1-ге, негізін 5-тен 1 қылу керектігін. Ол менің курсымда талай рет өтілген. 25 дәрежесін 5-тен 1 қылу керек. Қалай істейміз? 25-тің өзін 5-тің квадраты дейміз. 5-тен 1-ді 5-тің минус 1 дәрежесі дейміз, мына екеуін бір-біріне көбейтеміз. Минус 2. Демек 5-тен 1-дің минус 2 дәрежесі деп неге шектелеміз? Әлшер ағай, плюс 10, 25. Плюс 10, 25. Неге шектелеміз? Сынты-сынты, өткен не дегідем ғой, а? Келесі неде. Қазір енді тісім алып, тісімді жұлдыртып келдім. Жұлдыртып, ішін басқа нәрсемен толтырып берді. Жұлған жоқ. Ішін, короче, түсінестер ғой, ішін пулон болап, неап берді. Сонымен настроение жоқ қазір бүгін әзілдесуге. Келесі, 3x-11. Ваше интернет соединение дейді. Так, 3x-11 функциясы сындық нүктелері қамтылған аралықты көрсетеді. Сындық нүктелері дегеніміз кризистік нүктелері. Кризистік нүкте деген ол не болады? Қатып жатырсыз ағай дейді. Я, білем ғой. Ішінәседе үйреткен жоқпын. Сындық нүктелері, кризистік нүкте. Бәсе, ұшылам отсыз дейді. Я, так, кризистік нүктені қалай есептейтін едік? Біз туындалатын едік, туындыны нөлге теңестіреміз. Сол кезде кризистік нүкте шығатын еді. Так, туындысын алатын болсақ, 3x-11, 2-x. Туынды алып, нөлге теңестіреміз. Я, Айша, дұрыс айтасыз. Түбірасында 2-x-тің квадраты, 2-x-тің өзі. Өйткен туынды да бөлшектің туындысы. Есімізде ма? Бөлшектің туындысы қалай алынатыны? V квадрат. U-дың туындысы көбейту V. Азайтылған U, V-ның туындысы. Мынау бізде формула. V-дің орнына мынау тұр. U-дың орнына жоғарыдағы нәрсе тұр. U-дың штрих. Мына туындысы 3 болады. Яғни 3 көбейту. 2-x. И мынаның туындысы минус, так, 3x-11 көбейтемін. Көбейтемін ұнан туындысы 1 бөлінген 2-x. Минустың туындысы плюс болады, сондықтан мұнан алды плюс өп кетеді. Ал керек болса. Енді мынаны нормальный адам сияқты етіп жазайық. Так, былай белейміз. И 2 түбірасында 2-x-тан беремін. Я, ортақ бөлімін, солай ма? И мынаған мынадан көбейтсек 6 и түбірасында 2-x-тың квадраты плюс 3x-11. И төменде не бар? 2-x-тың өзі бар. Мұнау бізде квадрат түбірмен жөліп кетеді тағы 2-x, ол сұртқа шығады. 12 азайту 6x, қосу 3x азайту 11. И 2-x маған көбейтілет. Сонда 2 түбірасында 2-x, и тоже не бар, 2-x бар. Енді нөлге теңестірсек, жоғарғы бөлік бізде нөл болу керек. Ол әрине 12-ден 11-ді жазсақ 1 болады. Минус 6x қосу 3x, ол минус 3x де берет. Тең 0, 3x тең 1, x тең 1 бөлінген 3 қалды. Үштен 1 деген, мұнаралықта жоқ. Мұна жерде бар. Мұнаралықта бар. Үштен 1 деген сан, ол 0,33. И мұналардың қайсында 0,33 бар дейді. 3 пен 6-ның арасында жоқ. 4 пен 8-ның арасында жоқ. 2 мен 3-тің арасында жоқ. Минус 5 пен минус 1-дің арасында да жоқ. Ал мұна 2-інің арасында 0,33 деген сан бар. Сондықтан 0 мен 4-ті минус 1 мен 3-ті белгілеймін. Я, дұрыс екен. Түсінікті ма? Түсінікті болса. Не істейміз? Плюс 777 дейікші. Е,
енді мына ортада арифметикалық амалдар болып жатыр ғой. Оны енді үйрете алмаймын сіздерге қалай болғанын да. Мына жерде обычный арифметикалық амалдарды орындадым. Мынанан квадраттадым, жақшаны аштым, 2 минус 2-ті мынаған көбейту өткізіп жібердім. Солай. Бізге енді төменгі бөлігі қажет емес қой, бізге жоғары бөлігі 0-ге теңестіру керек. Төменгі бөлігін 0-ге теңестірсеңіз, ол үзіліс нүктесін таптыңыз деген сөз. Үзіліс нүктесін. Жақсы, келесі есеп. Бізде азғантай ғана уақыт қалған сияқты негізі. Өткені шексіз емес менің зумым өткендегідей. Біз YouTube-қа көшеміз ертең күннен бастап. Зумда бұл последний сабақ. Так, бір немесе бірнеше дұрыс жауабы бар есеп дейді. А, бұл есепті шығара алмадым мен. Сіздер қалай шығардыңыздар? Бұл есеп точно шығара алған жоқ. Мен негізінде былай ойлаймын. Бұл есептерді былай шығаратын едім. Ну, 2-де 5 деген мысалға 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2-де 5 деген мына жерде. Демек, бұл не? Бізде 0-ден бастап мына жерге дейін А-бы болады. А-сы дегеніз 4-те 3. 4-те 3. Ол мына жер болады. И, так, қараңыздар. Мынау енді, мына жер бізде А болды ғой. Мына жер бізде Б болды. А-сы дегеніміз мынау болды. Енді АК медиана деген ол қарсысында жатқан қабырғаны теңдей екке бөледі. Дұрыс па? Демек медиана мынан тең екке бөледі деген сөз. Міне. Бізге айтады, осының несін тап деді? Ұзындығы қалдықсыз бөлінетін сан деді. Бұның ұзындығын табу үшін мен Пифагор теоремасын пайдаланамын. Мына жер бізде қанша? 1, 2, 3, 4. Мына жағы 3. Ал сонда ұзындығы қанша болды? 5 болды. 3, 4 болса 5 болады. Енді бұның ұзындығы қалдықсыз бөлінетін сан ол 660, 10, 35 болуы қажет. Қалғандары 5-ке бөлінбейді. Но оказывается ондай емес екен. Бұның жауабы что-то басқаша. Егер Диар ағай осы жерде отырған болса, Диар ағайды қоссам. Иә, дұрыс екен. Дұрыс екен. Кешірім өтінем. Мен өзім қате көріппін. Мен 21 деп қате көріппін. Ол просто 21-ді ашып отырған екен ғой ол жерде. Дұрыс, 660, 10, 35 болады. 5-ке бөлінетін сандар. Түсінікті ма? Түсінікті болса, плюс 3,215,478 дей салайық. Так, шығара алмаймын деп шығарып тастағаныңыз қалай кетті дейді. Жоқ, былай ғой. Мен шығарғам ғой бұл есепті. Просто мына жерде жауапта қате да. Қате деп ойлағанмын, жауапта да дұрыс екен. Қате деп ойлағанмын. Просто ол басқа нәрсені ашып отқан екен ғой ол кезде. Короче, шығара аламын. В общем, ойнамаңыздар. Сөйтіп өзіне өзі сенімділігі артып кеткен дейді ма? Мен бәрі есепті шығара аламын. Вы че? Әзілдестім просто так сіздермен. Есеп түсіндіңіздер ма? Түсінген жоқсыздар ма? Қайтадан түсіндірейін ба? Поршпа номера. Қайттан дейді. Қайттан болса қайттан. Абыны қараңыздар 2-де 5. 2-де 5 деген нүкте мына жерде. Мына абыны белгіледім. 3 бұрыш қой. Асы 4-те 3. 4-те 3 деген нүкте мына жерде орналасқан. Асыны белгіледім. И АК деген медиана. Медиана ол қарсында жатқан катетті қабырған теңікке бөледі. Демек мына жер теңікке бөлсе, онда ол 4-те 3 деген нүктені нестеді? Қият деген сөз. Не үшін емін ол шерді қияп, ол бұлай. 2-ге 4-ті қосып, 2-ке бөлеміз. 3-те 4 деген нүкте. 2-ге 4-ті қосамыз, 2-ге бөлеміз 3 болады. 5-ке 3-ті қосамыз, 2-ге бөлеміз. 2-ге бөлі ол формада бар. 4 болады. Мынау Y-ге, ол шердің теңікке бөлінген. Мынау X-і. Демек, мына жағы 3, мына жағы 4 деген сөз. Медианан табатын болсақ, медиана Пифагор теоремасымен 4-тің квадраты 16, 3-тің квадраты 9, 2-ін бір-біріне қоссақ, қанша болады? 25 болады.
түбірасты 25 тен 5 шығады. 5-ке қалқысыз бөлінетін сандар 660, 10, 35. Все. Жалғастырамыз. Бір немесе бірнеше дұрыс жауап бар есеп. Тангенс альфа минус 0.10-нан 1 болса, мынаның өрнектің мәнін табыңыз. Мына точно шығара алмаймын енді. Мына точно шығара алмаймын. Так, бұны не істейміз? Бұны бірінші болып синус альфа плюс синус бетаның формуласын білуіміз қажет. Синус альфа плюс синус бета. Так, синус альфа плюс синус бета. Так. Синус альфа плюс синус бета. Осы болмайды да просто. Жоқ, шығара аламын ғой. Шығара аламын, жолын білемін. Бірақ жаттап алмағам да. Понимаете? Так, синус альфа плюс синус бета. Қай жерде тұр? Формуласы. Нома. Мау, я. Так, екі синус альфа қосу бетта бөлінген екі екен. Так, екі синус альфа қосу бетта бөлінген екі 8 альфа, екі бөлсек 4 альфа. И косинус альфа минус бетта бөлінген екі косинус. Косинус 2-ін азайтып 2-ке бөлемін. Альфа болады. Дұрыс па? 4 альфа и альфа болды косинус. Түсіндіңіздер ма? Формула сала салдық. Мынаны альфа деп ойладық, мынаны бетта деп ойладық. Формула бойынша 2-ін қосып 2-ке бөледі екенбіз, синус деп жазамыз. 2-ін азайтып косинус деп 2-ке бөліп шығады екенбіз. 2-ін азайтсақ 2 альфа болады, 2-ке бөлсек альфа болады. Так, ең төменгі бөлігі косинус альфа минус бетта. Так, косинус альфа минус бетта. Міне тұр, косинус альфа минус бетта. Ашылмай тұр ғой бұл, интернет жайсыз қапты ғой. Так. Чекупай. Қатып жатырмын, білемін. Косинус альфа минус бетта. Минус 2 синус альфа қосылған 2. Минус 2 синус бұл басылады. Минус 2 альфа қосылған бетта бөлінген 2. И синус альфа минус бетта бөлінген 2. Синус альфа бөлінген. Так. Мен мынау қысқарды, екі мен мынау қысқарды. Косинус синусқа бөлсек, минус катангенс альфа. Егер тангенс альфа минус 0.10-нан 1 болса, катангенс, минус катангенс альфамыз тең болады минус 1 бөлінген тангенс альфаға. Дұрыс па? Осындай формула бар ғой. Катангенс альфаны табу үшін 1-ді тангенс альфаға бөлем. Егер минус болса, минус жаза салам. Минус 1 бөлінген 0.10-нан 1. Ол да минус. Минус пен минус қысқарады. 1-ді 0.10-нан 1-ге бөлетін болсам. 1-ді 0.10-нан 1-ге бөлетін болсам. Не болады? 10 болады. Жауап 10. Все. Аға, YouTube-тан прямо істейміз. Ертеңнен бастап солай істейміз. Хорошо? Так. 10 болды. 1-ді бөлеміз, минус 0.10-нан 1-ге минус 10 болады. Формадан минус катангенс альфа шықты, сондықтан да минус 10 болады. Минус пен минус плюс көтетті, плюс 10 шығады. Дұрыс. Түсінікті ма? Түсінікті болса, плюс 9 деп жазайық. Плюс 9. Мына кафеге жалобы жазу керек сияқты, что-то. Книга жалоб бар ма? Так, келесі. Келесі есеп. Т.
Сандық тізбектің енші мүшесі формуласын берген, онда тізбектің ең үлкен, ең үлкен мүшесінің мәнін тап. Қалай табамыз ең үлкен мәнін? Так, 10 қосылған 9n минус 2n квадрат. Ең үлкен мәні. Тең 0 деп түбірлерін табалайын бірінші. Түбірлерін табалайын. Так. Дискриминант 81 азайту 4 көбейту 10 көбейтеміз минус 2. Так, 80, 81, 161 көтеді. Шыппай қалады екен, обед невкусный был тут. Жоқ, жоқ, он емес. Айтым ғой, тісімді емдеттім ғой. Емдегенде қалай не істегенді білмеймін, даже әйтеуір ауырғанын қояйын деп. Так, формасымен берілген, онда тізбектің ең үлкен мүшесінің мәні. Ең үлкен мүшесінің мәні. Чус, ағай. Ең үлкен мүшесінің. Нөл қойсақ, 10 болады. Құспа, бір қойсақ, 10, 10, 9, азайту, 2 болады, 17 болады. Бір қойсақ, 17 болды. 2 қойсақ, қоя беректі, 2 қойсақ, 10, қосу 18, азайту, 8, 20 болды. 2 қойсақ, 20 болды. Так, 3 қойсақ, 10, қосылған 27, азайту, 3 қойсақ, 9, 18, 37, 37-ден 18-ді азайтатын болсақ, 37-ден 18 қанша болады? 19 болады ма? Көрдіңіздер ма, мынаны 1 қойғанда, мынау 2 қойғанда, мынау 3 қойғанда. Демек, 2 қойғанда бізде. Короче, асып келді, қайттан түсі батыр. 4-ті тексеріп көре салайық. Короче, 20 болады екен. Орына қойып көре салдым да. Сандарды кәдімгі өзіміз ұнатып алсаңдар ше, 1, 2, 3 дегендер. 4-ті тексеріп көре салайық, 10 қосу 36, азайту 16, 16, 12, 32. 4, 10, 4, 10, 4. Иә? Төмендеп баратыр. Сондықтан да 20-ны белгілейміз. Түсінікті ма? 2 мен 3-тің арасында 2 жарым деген сандарды қойсақ не істейді екен мысалға? 2 жарымды қойсақ. Қалай болады 2 жарым? 2 жарымды қойсақ. 10, қосу. 18, 18-ге 4,5, 22,5, 2,5 квадраты 6,25, 6,25-ті 2-ге көбейтсем 12,5, 22,5-дан 12,5 азайтатын болсам 10, 10-ға 10, 20. 2,5-ді қойсам да 20 болды. Демек 2 или 2,5-ді 20 болады екен да? 2-де 25-ті көрейінші деп, қоймайды деймі, азартына кіріп кеткен деймі. 2-де 25-ті есеп көрейінші енді деп. Ну, короче, 20 болады екен ғой. Бірақ қалай шығар керектігін не амалым түсінбен. Просто так сандарды қойып көре салдым әннің орнына. Хорошо, все. Сіздер түсінді деп ойлаймын енді. Көреміз, жауап қандай болады, 20 бола ма, әлде басқасы бола ма. Так, DR қайда бізде? Так, қаз көре салайыншы, қаншы, нені белгілеген екен. Я 20 екен ғой. Так, сонымен, Отсуф менің кураторлық жұмысым бойынша, немесе ұсыныстар жазуға болады, дейді. Сұрақтар. Так, сұрақтар. Керемет. Жазылған. Жоқ, енді бітейін деп жатыр мен. О, мына жақ бет кетті ғой. Сіз менің заказымды сол күйі алып кіріп бермедің көз ғой? Қайнамаса, онда білмедім ғой онда. Так, сұрақтар. Тихолық сұрақтар. Сұрақтар керемет. Құрастырылған. Тамағын түсін шайқасын деп жатырма. Фуратилемен болды, қазір шайқамыз. Так, біреу белілемет деді ғой. Мынау ма? 8 турасында 3 С. Сіздің дауысыңыз керемет естіліп тұр, я. Адамдар емес, оқушылар. Я адамдар қой? Просто прикол болсын деп. Всего 20-дан 20. 20 балл жинадық біз бүгін. Жақсы. Сонымен, құрметті, ағай тез жазыңызшы, көңіл күйіңіз
Сонымен 20-ға 20 жинадық. Балықтарыңызға үлкен рахмет. Сіздермен бірге болған айтпақшы сабақ онлайнға рахмет айтуды ұмытып кетіп, сондықтан да давайте чатқа барлығымыз сабақ онлайн рахмет деп жазайық. Сердечкалармен әдемілеп, өзіміздің креативті неңізді қосап деген сияқты ғой. Жақсы ма, мен оны историяға қояйын. Так. История. Свободные руки. Сонымен бүгінгі эфир өз мәресіне жетті. Оқушылардың барлығы сабақ онлайн платформасына өз рахметтерін айтып жатыр. Мінекейіңіздер. Бұт. Онлайн түрде. Бүгінгі эфир. Я люблю тебя. Кан. Таскайте сенді. Я люблю тебя, деді бір. Кан. Кан. Сабақ онлайн. СО. Платформа туралы әңгіме кетіп жатыр. Сабақ онлайн платформасын. Жақсы. Сонымен недоразумение болмай тұрған кезде біз бүгінгі нені шатты жабамыз. Аман болыңыздар, қош сау болыңыздар.